Kayrat Yeraliyev of Kazakhstan is ranked number 18 in the world. He's competing in his third. Кайрат Ералиев. Бұл есім спорт сүйер қауымға, оның ішінде бокс жанкүйерлеріне Риода өткен олимпиададан кейін кеңінен танылды. Жерлесіміз төрт жылдықтың басты бәсекесінде ерекше қорғанысымен елесінде қалған еді. Олимпиада ойындарында тұғырға көтерілу бұйырмағанмен, ол әлем біріншілігінде топ жарды. Айтулы аламанда ел қоржынына түскен жалғыз алтын иесі жерлесіміз. Бағдарламамыздың бүгінгі саны оңтүстіктің ғана емес, елдің мақтанышына айналған былғары қолғап шеберіне арналады. Мен осы оңтүстік Қазақстан облысы Сайрам ауданы Бадамбір елді мекенінде дүниеге келдім. Қазір енді ол Бадамбір елді мекен қазір қалаға кірді. Сол жерде үлкен отбасыда өстім. Мен үйде ұлдардың ең кенжесімін. Менен кейін қыз баласы бар, қарындасым. Анам бар, алты ағам бар, бір әпкем бар. Мен үйде сегізіншісі, менекен қарындасым бар. Әкем 2015 жылы дүниеден өтті, 74 жасында. Қазір енді үйде қарындасымыз тұрмысқа кетті, үйде анам бар, мен және ағам, әйелі, бала шағасы. Боксқа жас кішкентай кезден бастап, үйде ағаларымыз, барлығы әкеміз осы 2000 жылғы Сидней олимпиадасын телевизорден көріп отты. Сол кезде марқұм Бекзат ағамыз чемпион болды, одан кейін Ермахан Ибраим ағамыз чемпион болды. Соларға қарап кішкене боксқа деген қызығушылық пайда болды. Содан кейін сол ауылда Бадамбірде номер 22-ші жұлдыз орта мектебі бар. Сол мектепте өзіміздің ауылда боксқа қатысқан Данияр Абдуллаев, сосын марқұм Абай Қаратаев деген екі кісі сол мектепте бокс үйірмесін ашты. 2002 жылы, 2001 жылы сол кезде бастаған сол Сидней олимпиадасынан кейін. Содан бастап ауылда көптеген менімен қатар, менен үлкен жігіттер сол бокспен айналысты. Мен де солармен бірге барып қатысып, сол бокстың әліппесін сол ауылдан бастаған мен. 12 жасымнан бастап боксқа бардым. Енді әр баланың өзінің қабілеттілігіне байланысты деп ойлаймын. Мысалға біреулер 8 жасынан, 9 жасынан барып атады, біреулер мысалға 15 жастан барып атады. Енді баланың өзінің туып жетілгеніне байланысты деп ойлаймын. Мен алғашқы жарысымда мен шынымды айтсам, мен салмағым негізі жетпейтін тұғын. 30 салмақтан басталатын жастар арасындағы жарыста 30 салмақтан. Мен салмағым 28 кило. Көп жарыстарда 28 деген салмақ болмайды. Сол үшін мен бағанада 30 салмақтағылармен шығатын. Ол кезде енді бәрібір енді салмақ үлкен кішкентай болған екен, бірақ кішкене көп жеңіске жете бермейтін, жеңіліп қалатын едім. Сосын мен жүрдім, ойнап күліп. Ол кезде енді кішкентай кезі қызық, балалармен топырлап барып бір үйде жатасыз. Сонымен сондай қызығушылықпен жүре бердік. Кейін кейін салмағы өсіп жастардан кейін барып одан кейін молодежь дейді, молодеждарға өттік, одан кейін барып ересектерге өттік. Осы уақытқа шейін 15 жылдан астам уақыт өтті бокспен айналысқанымда. Үлгі тұтатын боксшылар көп қой. Өзіміздің қазақ елінің боксшылары бар, олимпиада чемпиондары бар, көптеген. Солардың бәрін біз өзіміздің еліміздің азаматы болған соң біз оларды үлгі тұтамыз, солардан тәрбие аламыз, соларға қызығамыз. Соларға қызығушылықтың арқасында осы боксқа да қатыстық. Әр адамның өмірі әртүрлі ғой. Бір адам мысалға анаған мысалға бір мықты боксшы, мысалға май қазіргі мықты боксшы Майвезер дейді ғой, соған ұқсаймын деп қанша істесе де ол сияқты бола алмайды. Өйткені ондай
талант, ондай іс-қимыл істейтін әр адамға бере бермейді. Ондай бірақ адам, өмірде бірақ адам болады ол. Енді ұқсастықтар болатын жар кішкене, бірақ ол сияқты бола алмайды деп ойлаймын. Сол үшін кішкене әйшін оларған қызығамыз, керекті іс-қимылдарын аламыз, ол сияқты болам деп ойламаймын негізі. Бола алмайтын жар олар сияқты. Әркімнің өзінің жететін шыңы бар, алар асуы бар, соларды бағындыру үшін тек қана еңбек ету керек. Жекпе-жек Әзербайжан боксшысымен бірінші алғашқы жекпе-жегім. Сол енді үшінші раундта кішкене шаршап, енді қолдарым бәрі түсіп кеткен кезде бағанағыдай іс-қимыл пайда болды. Оны мен өзім істеймін деп те ойлаған жоқпын негізі. Ол рингте бағанағы бір 30 секунд, 20 секундтың аралықта болып өткен нәрсе, оны қайталап та істеу қиын шығар қазір. Бір кішкене андай адреналин дейді орысша. Қатты бір жұмысқа беріліп кеткен кезде тоқтай алмай қаласың ғой, сол сияқты. Сол кезде шыққан нәрсе ол. Иә, барлығы оны Мұхаммед Алиға ұқсатты. Бірінші ана мексикалардың сайтында шықты. Оны өзімді сол күн жатқан кезде көрдім интернеттен. Барлығы сөйтіп айтып отыр. Енді ол Мұхаммед Алиға ұқсау біздің қолымыздан келмейді деп ойлаймын. Өйткені бокстың атасы, бокстың нүктесін қойып кеткен азамат ол, үлкен тұлға. Енді білмеймін, енді әлем чемпионатынан кейін оның алдында да қандай ортада жүрік, сол ортада әлі сол ортада жүрміз. Ешкіммен бағанағыдай сәлемдеспей қалу, көрсетіп көрмей өтіп кетіп қалу деген ондай ешқандай жоқ. Көрсетіп үлкен болсын, кіші болсын, бағанағыдай барып амандасып жағдай сұрасып, кей кезде достарымызбен де бағанағыдай әзілдесіп ойнап тұрамыз. Ешқандай өзгеріс жоқ. Әлем чемпионы болдым деп